Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Қарағандыда көктемгі су тасқынынан зардап шеккен Садовой ауылының жұрты балаларын әлі қызыл судан кеппеген үйлеріне әкетуге мәжбүр. Өйткені лай су баспаналарына лап қойғанда мектепке көшірілген балалардың басы биттеп жатыр дейді ата-аналар. Ал паразиттерді арнайы дәрімен жоймақ болған оқу орнының өкілдерінің кесірінен тіпті бір оқушы жансақтау бөлімінен бірақ шыққан. Мәселенің мән-жайын әріптесім тарқатсын. Бас айналып, бір күнде жеті рет құлағанын айтқан Нұрмахан Еркіннің жақындары мектептің медбикесі мен мұғалімдерін енді сотқа береміз деп бекініп отыр. Өйткені сөздерінше баланың басына түскен биттерді уландырмақ болған медбикенің кесірінен оқушы жансақтау бөлімінен бірақ шыққан. Ал басының терісі зақымданған 16 жастағы қыз иісі жанар жағармайға ұқсас дәрінің ата-анасының рұқсатынсыз берілгенін айтады. Иә, жаман пенсин сияқты иісі бар нәрсе жаққан. Су басқан ауылдарына қайтарылмай, мектепке баспаналар толықтай кепкенше орналастырылған 20-дан астам оқушыны осы оқығыдан кейін ата-аналары үйлеріне жаппай әкетеміз деп отыр. Өйткені сеніп тапсырған балаларымыздан ақыры айырылып қаламыз ба деп қорқады. Енді мына лаптен бәрі сағат жықылып болып, Теміртауға неменек апардық? Енді қалған 24 бала бар, ата-аналар бұны енді бұндай жағдайға қалдырмаймыз, балаларды алып кетеміз. Ертең баламыз біз не болып жатқан, мектепте жүргенде не болып жатқан біз білмейміз. Бірақ мектеп қызметкерлері өздеріне шаң жуытар емес. Дәрігер педикулез дертіне шалдыққан балалардың басын ата-аналардың келісімімен арнайы дәрімен жуғанын айтады. Бізде керосин деген атымен жоқ. Біз 21-ші ғасырда өмір сүріп жатырмыз ғой. Оқушы мен ата-аналар жала жауып отыр. Биттерге қарсы антибит дәрісін жақтық. Ал мектеп директоры бір айдан бері Гагарин ауылының оқу орнында жатқан Садовой елді мекенінің 24 оқушысы толықтай тексерілгенін айтады. Әзірге Нұрмақан Еркінмен бірге педикулез дерті тағы екі баладан анықталыпты. Жұқпалы ауруға өзге оқушылар шалдықпасын деп дәрігерлер олардың да басын арнайы дәрімен жуған екен. Бірақ медбикенің биттерге қарсы қандай дәрінің қолданғанын сараптама анықтайтын болады. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.